Сәлеметсіңдер ме, балалар? Здравствуйте, ребята! Добро пожаловать на урок русского языка. Сегодня мы начинаем изучать новый раздел «Предание старины глубокой». Урок номер 33. Тема сегодняшнего урока – предания и легенды. Сегодня на уроке вы узнаете, что такое предания и легенды. Научитесь принимать участие в речевой ситуации, слушать и понимать текст, пересказывать его по картинному плану, правильно употреблять предлоги. Упражнение номер 1. Прочитайте диалог. Расскажите, что нового вы узнали. Диалогты оқы, не білгеніңді айт. Ребята, вы помните, что относится к преданиям народа? Балалар, естеріңде ме? Халық аңыздарына не жатады? К преданиям относятся сказки. Аңыздарға ертегілер жатады. Сказки – это народная мудрость. Они передаются от одного поколения к другому. Ертегілер – бұл халық даналығы. Олар ұрпақтан ұрпаққа беріледі. К преданиям относятся и легенды о батырах, защитниках родной земли. О них рассказывали жырау. Аңыздарға туған жерді қорғаушылар, батырлар туралы әңгімелер де жатады. Олар туралы жырау айтылды. Батыры любили и защищали родину. Батырлар туған жерін сүйген, қорғаған. Из легенд мы узнаем историю родного края. Аңыздардан туған өлкенің тарихын білеміз. Ребята, а какие сказки и легенды вы знаете? Балалар, сендер қандай ертегілер мен аңыздар білесіңдер? Легенда – это рассказ о героическом прошлом народа. Аңыз – бұл халықтың өткен ерліктері туралы әңгіме. Упражнение номер 2. Назовите, какие сказки и легенды изображены на картинках. Суретте қандай ертегілер мен аңыздар бейнеленгенін ата. Первая картина. Легенда о хромом кулане. Вторая картина. Сказки о животных. Третья картина. Утеген батыр. Упражнение номер 3. Прочитайте заголовок легенды и опорные слова. Аңыздың тақырыбын және тірек сөздерді оқы. Предположите, о чем пойдет речь. Әңгіме не туралы болатынын болжа. Легенда о Сырдарье. Сырдария туралы аңыз. Опорные слова: братья, дракон, старик, пустыня, река, урожай, труд. Упражнение номер 4. Послушайте легенду. Аңызды тыңда. Подтвердилось ли ваше предположение? Назовите основные события. Болжамың расталды ма? Негізгі оқиғаларды ата. В давние времена в пустыне Кызылкум жили два брата. Ертеде Қызылқұм шөлінде екі ағайынды өмір сүрген екен. И вот появился в тех местах страшный дракон. Бір күні сол жерлерге қорқынышты айдаһар пайда болады. Он набросился на братьев. Ол ағайындыларға тап береді. Они испугались и стали кидать в пасть дракона овец. Олар қорқып, айдаһардың аузына қойларын лақтыра бастайды. За несколько дней дракон съел всю отару. Бірнеше күн ішінде айдаһар бүкіл отарды жеп қояды. Братья не знали, что делать. Ағайындылар не істерін білмей дал болады. Однажды перед братьями появился старик и спросил, чем они огорчены. Бір күні олардың алдына бір қария келеді де неге мұңайғандарын сұрайды. Братья все ему рассказали. Ағайындылар оған бәрін айтып береді. И тот сказал им: идите через пустыню Кызылкум.
Вы попадете туда, где много воды. Там не оставайтесь, честно трудитесь, а земля за ваш труд не пожалеет своих богатств. Имя той земле – сыр. Сонда қария оларға былай дейді: Қызылқұм шөлінен өтіңдер, сендер көп суы бар жерге жетесіңдер. Сол жерде қалып, адал еңбек етіңдер. Жер сендердің еңбектеріңді зая кетірмейді. Ол жердің аты сыр. Сказал старик и исчез. Қария осылай дейді де ғайып болады. Братья перешли пустыню и дошли до реки. Ағайындылар шөлден өтіп, өзенге жетеді. Они стали трудиться, посеяли пшеницу, посадили овощи. Олар еңбек етіп, бидай себеді, көкөніс егеді. За свой труд они получили богатый урожай. Еңбектерінің арқасында мол өнім алады. Словарное слово посеять пшеницу, бидай себу. Упражнение номер 5. Рассмотрите картинный план к легенде. Подберите к каждой картинке заголовок. Напишите в тетради. Аңыздың сурет жоспарын қара. Әр суретке тақырып таңда. Дәптеріңе жаз. Первая картина. Два брата в пустыне Кызылкум и появление дракона. Вторая картина. Совет старика. Третья картина. Богатый урожай за свой труд. Перескажите легенду по данному началу и картинному плану. Ребята, вы слышали легенду о двух братьях? Нет, я вам расскажу. Осылай бастап және суретті жоспар бойынша аңыздың мазмұнын айт. Упражнение номер 6. Выберите правильный предлог. Напишите в тетради. Предлогты дұрыс таңдап, дәптеріңе жаз. Первое предложение. Они жили в пустыне. Предлог «в». Второе предложение. Они жили на берегу. Предлог «на». Третье предложение. Дракон жил в горах. Предлог «в». Четвертое предложение. Овцы паслись на Джайлау. Предлог «на». Итог урока. Я узнала о преданиях и легенде. Я научилась пересказывать текст по картинному плану, правильно употреблять предлоги. Спасибо вам за урок. До следующей встречи.